Төрттіліктен жол бойында қараусы жайылып жүруі көлік қозғалысына кедергі келтіретіні бәрімізге белгілі. Мәселен, жыл басынан бері Алматы-Ташкент-Термез тасжолында дәл осы төрттіліктің кесірінен 77 жол көлік оқиғасы орын алған. Оқыс оқиғаға себеп болған мал иелері анықталды ма? Оларға қандай шара қабылданбақ? Жол бойында тұратын елді мекен тұрғындарына қандай түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр? Тілші материалында. Жолға шыққан малдың кесірінен болған жол көлік оқиғасы жүргізушілер мен жолаушылардың жарақат алуына, адамдардың өліміне әкеліп соғады. Сол себептен жол мамандары малды белгіленген жерлерде ғана бағып, міндетті түрде таңбалауға жеттігін алға тартады. Ауыл тұрғындарына ескерту жасап атырмыз. Мынау әсіресе түнгі уақыттарда малдарын қараусыз қалдырады. Қараусыз қалдырғандары сол жол оқиғасына әкеп соғып атыр. Соларға түсінікті жұмыстарын жүргізіп атырмыз. Әсіресе малдарын түнде жібермеулерін сұранамыз. Мынау шаруашылығы бар азаматтар, ауыл тұрғындары, сіздерді ескертеміз. Малдарыңызға мұқият қараңыздар. Жолдың бойына жібермеңіздер. Сол сіздердің нелеріңізден, жаңағы мал жібергендеріңізден көп жол оқиғасы болып жатыр. Малыңыз қараусыз қалып жол көлік оқиғасына себеп болса, міндетті түрде айыппұл немесе жаза арқалайсыз. Сол себептен үлкен күре жолдың бойында орналасқан елді мекен тұрғындары малдарын егесіз жайып жібермей, өздерінің заң алдында мемлекетке келтірген шығын үшін жауап беретінін ұмытпағандар абзал. Ал темір тұлпар тізгінін ұстаған әрбір жүргізуші алдымен өз өмірінің қауіпсіздігіне баса назар аударса жөн. Осы орайда жол мамандары да малды қараусыз қалдыру жол көлік оқиғасына келіп соғатынын ескертіп, тұрғындардан жол бойына мал жаймауды сұрайды. Наргиза Төреқұлы, Әлімжан Ақпаев, Жетет Ньюс.